Кайрылгын кымбатты көрермен, армысыздар ардактагайын, эфирде таанымдык, саздык, күн шуак бағдарламасы өзінің жұмысын бастайды. Бүгін Қазан айының 11-ші жылдызы күн дүйсенбі. Аптаның алғашқы күні берекесімен енсін деген тілек бар. Бізде апта табысты, жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ал жылдың қай мезгілі болмасын, көңілді көптем ететін ол әрине әдемі ән емес пе? Кымбатты көрермен, ендеше керемет бір ән тыңдап, жанымызды жадыратып алайықшы. Аңсадым ғашығым, неліктен махаббаттың күлі солды, айтылды жүрек жыры. Соңғы қараматың бұрылып, менен мәңгі түңіліп, кеткеніме пәк сезімдер суынып. Аққуым аяулым арманым. Жанымды, әнімді арнадым, түзіне сен.
Қымбатты көрермен, назарларыңызды тікелей эфирдегі күншуақ бағдарламасы. Тікелей эфирдің байланыс телефоны 28-58-69 және де WhatsApp желісі жұмыс жасап тұр. Тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, мархабат дейміз. Ал бүгін біздің студиямызда халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Фархат Кубиев және облыстық камералық оркестр директоры Салтанат Әбілғазиев қонақта. Естеріңізге сала кетейік, қымбатты көрермен, Батыс Қазақстан облыстық камералық оркестрдің құрылғанына 10 жыл толуына орай бүгін Атамекен өнер ордасында классикалық концерт өтпек. Дәл қазіргі әңгіменің өзегі де осынау киелі өнерге арналмақ. Қош келдіңіздер. Бүгін біздің студия төрімізге Фархат мырза, жалпы туған жердің төсіне қош келдіңіз. Рахмет. Көңілге қалай? Керемет. Керемет, қош көрдік. Енді олай болса, әңгімеміздің әл қиссасын осынау оркестрдің құрылу тарихынан бастағым келіп отыр, және де соның басында талай өнер майталмандары тұр ғой, бүгінгі жаңағы өнер ұжымын осынау киелі өнерге бастап бағыттаған. Сол жайында кеңірек өзіңіз әңгімелеп берсеңіз. Батыс Қазақстан облыстық камералық оркестрі 2004 жылы жалпы Марат Бисенгалиевтің филармониялық оркестрі болып құрылған болатын. Кейін 2011 жылы жаңа атауы өзгертіліп, және де жергілікті музыканттармен, осы Орал өңірінде музыканттармен қайтадан жасақталып, құрылған болатын. Содан бұл 2011-ден есептегенде, бұл тура құрылғанына 10 жыл болып отыр. Енді осы 10 жыл ішінде оркестр көптеген жетістіктерге жетті, лауреат атанды, гран-при иелерін жеңіп алған болатын. Сол 2011 жылы құрылған кезеңден бастап, оркестрдің бас дирижері, жалпы оркестрдің көркемдік жетекшісі деп айтсақ болады, Асхат Хасанов, Асхат Мақсотлы жаңағы осы көркемдік жағына, шығармашылық жағынан жұмыс деп келе жатыр. Ол кісідің де еңбек еткеніне тура 10 жыл болып отыр. Сол бүгін оркестріміз үшін өте елеулі даталардың бірі, өте жауапкершілікті кезен, себебі біз облысымыздың өңірдегі көрермендерімізге, жалпы халқымызға есеп беру концерті бүгін. Сұнбақсыз. Иә, сұнбақпыз. Халық өте жақсы қабылдайды деп ойлаймыз. Осы 10 жылдық есеп беру концертімізге республикалық және облыстардан құрметті қонақтарымыз келіп, өнер құдіретті ғой. Әрине. Өнердің құдіреті бәріміздің басымызды бүгінгі күнде тоғыстырып, осы кеше ғана ашылған Ескендір ағамыздың Атамекен деп жырлап кеткен Атамекен өнер ордасында бас қосып жатырмыз. Бұл да бір қайталанбас, қадырша айтқанда, уақыт өтіп барады, ештеңе емес, сәттер өтіп барады, ең қиыны дейді ғой. Әдемі бір сәттің куәгері болады жайық жұртшылығы деп ойлаймын. Яғни бұл кешкі сағат 19:00-де Атамекен залына келіп, барша оралдық көрермендер тамашалай алады ғой. Бірақ өкініштісі бір ғана осы кезен карантиндік шектеулермен келгені. Себебі Атамекен өнер ордасында 920 орын бар. Яғни сол карантиндік шектеулерді қолымыздан келгенше сақтауға тырысып жатырмыз. Қаншама көрермен осы концертімізге билет таппай қалып, кіре алмай қалайын деп отыр. Ең өкініштісі сол болып тұр. Дегенмен осы мен бағдарламаны пайдаланып, Ақжайық телеарнасына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Біздің қай бастамамызда болсын, мәдени шаралардың жаршысы болып, қуанышпен бөлісіп жүретін арна басшысына және бүкіл журналистер қауымына, ұжымға алғысымды айтқым келеді. Себебі бүгінгі кешті де жаңа ПТС-пен келіп түсіріп, бұйыртса осы көре алмай қалған көрермен назарына ұсынатын Ақжайық арнасы болады. Сондықтан ол көрермендерге де мұнаймаңыздар, бұйыртса телеарнадан концертімізді тамашай аласыздар деген келеді. Керемет, тікелей эфирде онлайн форматта телекөрермендер барлық жаңа концерттің барысын көре алады ғой. Бұл да бір керемет мүмкіндік. Енді Фархат мырза, туған жерге қош келдіңіз. Бүгін енді өзіңіздің жерлестеріңізге бір әдемі ән тартуыңызды кеште ала келген шығарсыз бүгінгі кеште тосын сый ретінде. Осы өзінің туған еліме келгенге өте қуаныштымын. Әрине. Жиі келесіз бе? Жиі келіп тұрамын негізі. Мына облыстық мәдениет басқармасының шақыртуымен Салтанат ханым өзі шақырту салғаннан кейін осы концерттің жақсы өтуіне өзім үлесін қосайын деп арнайы келген болатын. Көп-көп рахмет сол себепті.
әрине қобалжуда бар. Өз еліне келгеннен кейін қобалжисың әрине. Кеште сіздің де өнеріңізді асыға күтіп отырған көрермен көп қой. Иә, әрине көп. Туған туыстарымыз, достарымыз осында білім берген ұстаздарымыз келеді. Бәріне көп-көп рахметімізді айтамыз, кешке келіп қолдайды. Ал енді дәл қазір телекөрермендер де сіз туралы кеңірек білгісі келіп отырғанына сенімдімін. Енді біздің білетініміз, сіз осы өзіміздің жерлесіміз, сіз Теректі ауданының Аңқаты ауылында дүниеге келген осыз ғой, иә? Содан кейін осы Орал қаласына көшіп келіп, әрмен қарай музыкалық біліміңізді өзіміздің шаһарымызда жалғастырып, кейіннен осы Алатаудың бөктеріндегі әдемі Алматыға өнеріңізді әрмен қарай шыңдау үшін жол тарттыңыз ғой. Өзіңіз туралы өзіңіз кеңірек айтып өтіңізші. Иә, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз. Мен осы елдің тумасымын. Теректі ауданы Аңқаты ауылында дүниеге келгенмін. Өнерлі отбасында әкем өнерлі адамы, сол ауылда мектеп музыкалық мектеп директор болған, өзім өнерге бала кезден жақын болдым, домбыра тартып өстім, әкеме қарап үлгі алдым. Кейін 1999 жылы біз Подстепнаяға көшіп, Подстепна осы қаланың қасындағы ауыл, сол ауылда мектепті бітіріп, Орал қаласындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің музыкалық білім мамандығы бойынша оқуға түстім. Жалпы педагогика саласы ғой. Педагогика саласына алғашқы. Бірақ ол біз сол университетте оқыған кезде тек қана педагогика емес, біз көптеген жаңа қосымша инструменттерді, мысалы баян, домбыра, вокал деген сияқты, хор, дирижирование деген сияқты мамандықтардың қыр-сырын үйреніп шықтық. Осы сәтті пайдаланып, ұстаздарыма да сәлем айтам, өзім алғысымды білдірем. Қазір енді бізді көгілдір экранның арғы жағынан тыңдап отырған ұстаздарыңыз бар шығар. Сондықтан аттарын атап, тікелей эфир барысында айтып өтсе. Өзіміздің ұстазымыз, егер көріп отса, Зәуреш Құсайынова деген ұстазымыз, Ардақ Қуандықовна. Осы батыс өңіріне белгілі ұстаз марқұм болып кеткен Мендіғаным Мергенбайына деген ұстазымыз болған, сол кісіні еске алып өтпеске болмайды. Әрине. Ал енді дәл қазір бізді тыңдап отырған телекөрерменнен келіп түскен қоңырау бар екен. Қабылдап алып, әңгімемізді әрмен қарай жалғастырсақ. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап тұрмыз. Сәлематсыз ба? Қазір. Сәлематсыз ба? Тыңдап тұрмыз, апа, айта беріңіз. Сіз ба, қайырлы күн. Мен мына Күн Шуақ бағдарламасына бойлайда хабар жіберіп тұрады дедім. Келекті ауданнанмын, Ақжайық ауылынан. Мен мына, салтанат қызымды жақсы танимын. Себебі ол кісі жаңа Хадиша Бөкеева атындағы театрда директор болып тұрған кезде бірнеше спектакльге барғанмын, сонда кездескенмін. Енді мына жаңа жұмысына сәттілік деймін. Енді мына камералық оркестрдің концерті болады деп жатыр екен. Өкінішіне орай енді Ақжайықта тұрғасын барып та келуге болады, 40 минуттық жер ғой, бірақ енді ана орын болмайтындығына байланысты, енді бірақ енді мына теледидардан көреміз деп есептеймін. Енді жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Біздерде енді 40 жыл істеген ұстаздарымыз, ал енді өте жақсы көреміз театрды. Жалпы мына біздер енді камералық оркестр, симфониялық оркестрді тірілей көрген жоқпыз ғой, енді телевизордан қараймыз. Желательно барып көрген жақсы болады. Енді жақсылық болады әлде де. Мынау кетер, мынау біздің де бұл да бір сын шығар, енді кетер деп ойлаймыз, жақсылық болар әлі де. Енді концертіңіз өте тамаша, аншлагпен өтсін, енді жақсы тілегімді білдіремін. Апа, өзіңізді таныстырып өтсеңіз, аты жөніңіз кім болады? Осы Чапайсов қолынан біздер Ақжайықтанбыз, жақсы танимыз. Ал бәріңізге де амандық, денсаулық тілеймін. Жақсы болсын. Апа, есіміңіз кім болады? Молдағалиева Маруа, Атамбос қыз дейтін, мен математик мұғалімін. Бірақ мен өте театрды жақсы көремін сондай. Өнерден алыс емессіз? Маруа. Қай өнерден де? Керемет, Маруа апа, сіздің алтын уақытыңызды бөліп, бүгінгі біздің тікелей эфирімізге хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Енді міне Салтанат ханым, өзіңіз естіп отырсыз, көрермендердің бір сахнаны сағынғандығы, өнерді сағынғандығы анық сезіліп тұр. Сезіліп тұр. Бүгін енді бір
сол саф өнерден сусындап, рахат бір күйге бөленет деген сенімдеміз біздерде. Ақжайық телеарнасы арқылы, тікелей жаңағы залға, атамекен өнер ордасына барып дегендей. Қайырлы күн, Маруа апа. Телефон шалғаныңызға үлкен, алғысымызды білдіреміз. Жалпы өнердің өз баласын іздеп жүретін сіздердей көрермені бар кезде қазақ өнері ешқашан сусамайды, ол дамы өсе береді деп ойлаймыз. Енді әр өнер жалпы енді басшылық қызметте шек жоқ қой. Енді кезінде театр болса, бүгін оркестр. Енді мен де бір сондай бір тарихи сәтке тап болған, мен де бір бақыттымын. Алланың құдіреті шексіз ғой. Осы сәтті менің басыма, маңдайыма бақытты үйіп төгіп бере салған екен. Осы кезде пайдаланып, мен өзімді қолдап келген, ұжымымды қолдап келген өнердегі ағапаларымызға, Дина апамызға, Дина ханымға, Фархат мырзаға және де бүгінгі сыйлы меймандар, Ақылбек Бектасовқа, Анар ханымға, мына Қызылордадан келген. Және де жаста болса, бүгінгі таңда қазақ кинематографиясында әсіресе енді нағыз саф өнер ғой енді. Соның ішінде жалпы кинода екіге бөлінеді, кәсіби фильм болады, коммерциялық фильм болады, кәсіби және көркем фильмде образдар сонда жас болса да үлгерген, Аян Өтепберген бауырымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Себебі айтып отырмын ғой, өнер бәрімізге ортақ, өнердің шашпауын осы елдің мәртебесін көтеріп келген азаматтар мен азаматшаларға ұжым атынан, жайық елі жұрты артынан алғысымды білдіремін. Себебі шындапта өнер бір-бірін қолдау арқылы өседі деп ойлаймыз. Енді сондықтан бүгінгі концертіміз осы кісілердің арқасында өзі одан әрмен гүлдене түседі деп сол алғысымды білдіргім келеді, осы сәтті пайдаланып. Керемет. Енді шыны керек, шынайы өнердің де, шынайы таланттың да бағасын беретін халық қой. Енді олай болса, Фархат мырза, және де сіздің осы өзіңіздің тобыңыз жайында да кеңірек білгіміз келеді. Телекөрермендердің де білгісі келеді деген үміттемін. Илканта тобын құрған екенсіз, бұл топтың жаңа қашан құрылды, қалай пайда болды осы жайында да. Қазіргі таңдағы репертуары кеңірек айтып берсеңіз. Өзімнің жеке шығармашылығыммен байланысты, мен осы Қазақстанға классикалық жанрда кеңінен белгілі Илканта тобында ән шырқаймын. Бұл топ басында Сәкен Майғазиев ағамыздың бастамасымен Парасат тобы болып құрылған болатын. 2011 жылы. Кейін ағамызбен 2 жылдай жұмыс істеп, біз ағамыз бізге алғысын айтып, біз өзіміз бөлек кетіп Илканта деген топ құрған болатынбыз 2013 жылдары. Қазіргі таңда енді топтың репертуары жаңарып толыққан шығар, иә? Иә, әрине. Топтың репертуарында 60-қа таман әндері бар. Классикалық әндері, өзіміздің қазақтың халық әндері, итальян тілінде әндер, классикалық романстар әндері көп. Керемет. Ал енді жаңа өзіңіз айтып отырған Парасат тобы жайында ғаламтор беттерінде бірқатар мәліметтер көрсетілген екен. Сол кезде біздер опера әнін сүйіп тыңдайтынбыз деген бір сөйлем есімде қалып қойды. Жалпы енді шыны керек операны ұғынып, түйсініп тыңдайтын ұрпақ бұл жалпы түйсініп тыңдау адамға неше жастан бастап оянады? Сіздің жалпы операға деген қызығушылығыңыз қалай оянды? Шыны керек көпшілігіміз эстрадыны жақсы түсініп жатамыз да, операға келгенде енді кішкене хабарымыз аздау ғой, жасыратыны жоқ. Осы жайында кеңірек айтып өтсеңіз. Опера деген бұл деген өнердің шыңы деп айтып жатады ғой. Бұл классикалық жанрға мен өзім осы Орал қаласында оқып жүрген кезде ұстазым Ардақ Қуандықовна бізге вокал сабағынан сабақ берген болатын. Сол кезде енді сабақ өткен кезде әндер береді, романстар береді, жаңағы операдан ариялардың, ариозолардың үзінділерін береді. Сол кезде сол жанрға мен ғашық бола бастадым. Бірақ мен өзім ойламадым, осындай жанрда мен өзімді бала кезден елестеткен жоқпын. Бала кезде білмейсің ғой, опера не екенін, қандай болады кейін. Бұл яғни адамды дамыту арқылы, баулу арқылы. Баулу арқылы, дамыту арқылы келетін біріне де ойлаймын. Әрмен қарай жаңағы дамыттыңыз ғой бұл өнерді. Иә, әрине. Осында оқып жүрген кезде ұстазым түрлі конкурстарға қатыстырып,
түрлі әндерді беріп, жаңа ариялар болсын, романстар болсын, сол арқылы, баулу арқылы мен осы неге жанрға келген болатынмын. Одан кейін оқуды бітіріп, Алматы қаласына Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы бар. Сонда вокалдық нағыз опера әншілердің оқитын өнер ордасына түскен болатынмын. 5 жыл оқып, тәлім-тәрбие алып, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері ұстазым Ұлан Кенжебеков ағайымызда білім алдым. Керемет. Ал енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз түрлі байқауларда деп, е? Жалпы өнерде өзіңіздің бағыңызды ашқан белгілі бір байқау бар ма? Жалпы өнерде, шығармашылықта байқаудың маңызы қаншалықты деп ойлайсыз осы әншіні ән әлеміне әкелу үшін? Өнерде байқаудың алатын орны өте ерекше. Себебі байқауға қатысқанда адам өседі, өнер адамы. Мысалы деген конкурсқа алдын ала дайындалады ғой. 2 ай болсын, 3 ай болсын, сол кезде адам мына дайындық жағынан, профессионалдық жағынан өте бір жоғары деңгейге жетеді. Өз басым 2004 жылы осы Атырау қаласында Ерік Құрманғалиев атындағы вокалистердің байқауы болатын, сол конкурста жюридің председателі болып Бибігүл Ахметова болған. Сол конкурс маған өте ыстық болды, маған ерекше болды. Мен сол конкурста гран-при атандым. Сол конкурстан кейін мен жаңағы консерваторияға түсем деп шештім. Яғни сіздің әрмен қарай бойыңызда талантты дамытуға осы конкурстың тигізген ықпалы үлкен болды. Иә, әрине. Ал енді келесі жаңағы сауалды сізге бағыттағым келіп отыр, Салтанат ханым. Жалпы енді өңіріміздегі камералық оркестр классикалық музыканы насихаттаушы ұжым ғой. Енді қазіргі таңда репертуары да сан алуан шығар. Бүгінгі кеште көрерменге ұсынар тартуы да ерекше болатын болар, е? Енді жалпы бізде 300-ге жуық, қателеспесем, репертуарымызда музыка бар. Біздер әртүрлі жаңағы эксперименттерге де барамыз. Бұл жерде домбырамен де біз қосып, жаңа домбыра қосқанбыз, кахон, гитара дегендей. Сондықтан да бүгінгі кештің де репертуары классикалық музыка, жалпы классикалық концерт деп алған болатынбыз. Кешкісін жаңа домбырамен жұмырғылышты, аққуды тыңдай аласыздар біздің камералық оркестрдің орындауында. Енді жалпы репертуардан бөлек бұл мақтанышпен айталатын жалпы қазақ камератасынан кейінгі Батыс Қазақстандағы Ақжайықта бой көтерген жеке дара ғимараты бар, өзінің студиясы бар, жаңағы дайындық залы бар, өзінің мекемесі бар, жалғыз камералық оркестр. Ол Батыс Қазақстан облыстық камералық оркестрі. Себебі өзге өңірлерде ол ансамбль ретінде филармонияның қарамағында жұмыс істейді. Ал біз қазақ камератасынан кейінгі жалғыз Ақжайықтағы жалғыз мекемеміз. Бұл деген сөз жаңағы Қазақстанның Венасы деп айтады ғой, біздің Оралды. Иә, сол нағыз мәдениеттің, нағыз Европаның, осы Европаның қақпасы деп айтамыз. Соны тағы бір дәлелдеп тұрған іспетті көрінеді маған. Себебі классикалық музыкасы, осындай камерный оркестрді, бір өңірде 5 оркестрі бар, сондай бай музыкалық оркестрі бар, ұжымдары бар, Батыс өңірі соның тағы бір дәлел іспетті. Өзің талантымен тағы бір ерекшеленген. Иә. Керемет. Ал енді осы орайда камералық оркестрдің қатысуымен өткен, енді биыл торлы тәуелсіздіктің 30 жылдығы, сондай ақ шаралар да көп шығар, иә? Және де жаңа өзіңіз жетістіктерге де қысқаша шолу жасап өттіңіз. Сол шаралар жайында да қатысуымен өткен кеңірек айтып өтсеңіз. Енді карантиннің кезінде де біздер бірнеше фестивальдерге қатысып лауреат атандық. 2020 жылы болсын. 2021 жылы осы бізде енді маусым айында Асхат Мақсотұлы екеуміз жаңағы Астанаға барып, мына үлкен академиялық филармониямен меморандумға қол қойған болатынбыз. Алматы қаласына барып, Жамбыл атындағы филармониямен
сол жерде Фархат Мырза қызмет етеді, Жамбыл филармониясында және Абай опера балет театрында бұл кісі екі жерде қызмет етеді. Сол филармониямен де меморандумға отырған болатынбыз, және Құрманғазы оркестрімен. Енді біз жалпы республика көлемінде филармониялармен, концерттік ұйымдармен жақсы байланыстамыз, дегенмен қағаз жүзінде осы үш мекемемен бүгінгі таңда меморандумымыз бар. Және сол меморандум өз жетістігін беріп жатыр деп айта аламыз, жемісін беріп жатыр. Себебі бүгінде болсын филармонияның қолдауымен Фархат Мырзамыз да концертке келіп қатысып отыр, және де бір жағынан айтсақ, Ақылбек Бектасов та Құрманғазы оркестрінде бүгін сол жақта қызмет етеді. Оны да баса айтып өтіп кету керек деп ойлаймын. Және де осындай шығармашылық байланыстар осындай кездерде өзінің бір көмегін тигізіп жатады. Жемісін беріп жатады. Және де бұл біз сияқты шағын 31 ғана штаттық кестесінде адам қызмет ететін шағын мекеме үшін үлкен академиялық филармониялармен, концерттік жаңағы организациялармен меморандумға отыру бізге үлкен мүмкіндік береді. Ол біріншіден шеберлік сыныптарына біз жаңа музыканттарымызды жібере аламыз, концерттерге болашақта бір-бірімізге алмасу мақсатында. Себебі ол өнер адамы, жалпы өнер ол үнемі, ол аламан бәйге сияқты ғой. Адам өзін үнемі мына бәйгеге қосылатын жүйрік аттар секілді формада ұстау керек та. Ал өнер адамдары әрқашан формада болу керек. Ол өмір ізденіс, ешқашан болдым толдым деп айтпау. Сондықтан шығармашылық адам ретінде мен де өзім шығармашылыққа жақынмын, және жаныммен сүйетін мәдениетке қызмет етіп жүрген қызметкер ретінде өнер адамдарын әрқайсының өзін әрқашан дамытып отырғанын бірден бір қолдайтын адамның бірімін. Сол үшін бізге үлкен мүмкіндіктер береді ол. Керемет. Енді жаңа өзіңіз айтып жатсыз, түрлі өнер ұжымдарымен байланыстамыз деп. Шыны керек, енді қазіргі таңда мына карантин кезінде өнерпаздардан көрермен, көрерменнен өнерпаз бір алыстап сағынышқа толып қалды ғой іштері. Десек те сіздің ұжым өзінің өнер ұжымы жұмысын тоқтатқан жоқ, онлайн форматта жалғастырып жатты. Қазіргі таңда енді азда болса ілгерілеушілік бар ғой, көрерменмен байланыс та соған сай жандана түскен шығар, иә? Міне біздің алғашқы осы міне 10 жылдыққа бастап концертімізді береміз. Және осыдан кейін көп араға уақыт салмай осы қараша айларында деп ойлап отырмыз. Қазір біздің Италиядан бітіріп келген солистіміз бар, бізде Эльмира Усаева деген. Сол кісінің жеке шығармашылық концертін бергіміз келіп отыр. Жаңа репертуармен, қазір сол репертуармен дайындық үстінде ол кісі. Одан кейін тәуелсіздікке тарту ретінде бұйыртса жаңа форматта тағы бір концертіміз көрерменге ұсынылатын болады. Жалпы алдағы жоспарымызда бұл кісілер, мысалы қонақтарымыз келіп отырғанмен біздің әрмен қарай жұмыс жоспарымызды ақылдасып бір жоспарға қойып отырмыз. Себебі біз осы Фархат Мырзаның да өзі елге камералық оркестрмен, болмаса Илькантымен мүмкіндік болса топпен ба, қазіргі осы жоспар үстіндеміз. Келесі жылдарға қарай жеке концерт камералық оркестрмен. Сол сауалды қойғым келіп отырған. Және де мына Дина Хамзина да камералық оркестрмен, және жаңа біздер ізденіске әрқашан ізденіс үстіндеміз деп айттық қой. Мына Аян Өтепбергеннің жалғыз театр актері, кино актері деп қана білет көрермен. Бірақ ол айтады, поющий актер дейді, ән салатын актер. Сондықтан ол Алматыда 2017 жылы жаңағы үлкен симфониялық оркестрмен өзінің жеке концертін берген болатын. Тәуелсіздіктің 25 жылдығын арнап берген болатын. Енді осы 30 жылдықтың аясында, енді биыл үлгермесек келесі жылға қарай Аян Өтепберген де біздің оркестрмен бірге өзінің концертін беретін болады. Бұл ең басында неге бұндай біздер жоспарлар құрып отырық? Музыкаға, классикалық музыкаға бізде көрермен көп, өзге ұлт өкілдері де көп келеді. Біздің мақсат қазіргі алға қойып отырған қазақ жастарын классикамен сусындатқымыз келеді. Себебі айтады ғой, рухани дәні мықты болу керек жастардың, сонда ол ұлттың болашағы. Сондықтан осындай біздер проектілер жасау арқылы қазақ жастардың шындап та әрмен қарай бір рухани солар байыса екен деген оймен көрермен тарту мақсатында, әсіресе жас болашақ қой ертеңгі, соларға ұсынғымыз келеді. Әрине өзіміздің де қалыптасқан көрерменіміз бар.
керемет. Енді шыны керек жаңағыдай шын таланттардың бағасын көрермен берсе, көрерменнің қабылдауына, қошеметіне қарай, ықыласына қарай бір көрерменнің жаңағыдай өресін, рухани бір деңгейін әртістер жағы, әртістер қауым, өнерпаздар беру жатады ғой. Соған сай біздің жайық өңірінің жастары, көрермендерінің деңгейі осы классикалық саф өнерді ұғынуда. Қандай тереңдігі қандай, қандай баға берер едіңіз өзіңіз жаңа, өзіңіз айтып отырған өнер адамы ретінде? Жалпы біздің концерттің билеті шыққан бір күн жарым екі күнге жетпей, билеттің жоқтығы соның дәлелі. Яғни әртүрлі буындағы орта буын, аға буын дейміз, сол өкілдері жастар бар, сол өкілдердің барлығы билетті алып кетті. Бүгін концертке келсеңіздер, сол көрермендердің куәгері боласыздар. Себебі телефон шалып та, мына әлеуметтік желіде, мен Инстаграм желісінде ғана отырам, Фейсбукта жоқпын. Сол Инстаграм желісінде маған жеке хаттар көп түсіп жатыр. Бүгінгі таңда өкінішті, біз бара алмай қалып жатырмыз деп. Оның ішінде әртүрлі жастағы көрермендер бар. Осы қуантады сіздерді. Осы қуантады. Керемет. Фархат Мырза, сіздің де пікіріңізді білсек осы орайдағы, осы турасында. Әрине, Батыс Жыршылығы, Ақжайық өңірі классикалық жанрды өте керемет бағалайды. Жаңа айтып жатыр ғой енді, билеттер бірден өтіп кетті деп. Соның бір дәлелі деп. Бұл да соның бір дәлелі дейсіз ғой. Ал дәл қазір бізге хабарласқан тыңдарман бар екен. Техникалық ахуларға байланысты үзіліп кеткен екен. Ендіше WhatsApp желісіне де кликтер келіп түсіп жатыр, оқып бере кетейін. Сәлеметсіз бе, Күншуақ бағдарламасы бүгінгі облыстық камералық оркестрдің ұжымы өркендей берсін, алар белестері биік болсын тілек білдіріп отырған тілекшіңіз Аяна Абдрахманова деп жазған екен, Орал қаласының тұрғыны. Және де келесі тілек: қайырлы күн, облыстық камералық оркестрдің құрылғанына 10 жылдығы құтты болсын, шығармашылық табыс тілейміз өнер ұжымына. Салтанат Мақсотқызы, сіз басқаратын ұжымның бүгінгі концертіне тек сәттілік тілейміз. Фархат Мырза, біздің өңірге қош келдіңіз деп жазған екен. Теректі ауданнан Үміткер Орынғалиев. Рахмет. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студия қонақтарына немесе тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, экранда WhatsApp желісінің нөмірі көрсетілген, және де тікелей эфирдің байланыс телефоны 28-58-69. Ал дәл қазір біздер әсем ән айдарына кезек бергіміз келіп отыр. Арна қосу болсын.
қайда жүрсем, ойлап сені арнамызға келіп қосылған телекөрермендерге тағы да қайырлы күн дейміз. Сіздер дәл қазір тікелей эфирдегі танымдық сазды күншуақ бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгінгі біздің студия қонақтарына қояр сауалдарыңыз немесе айтар ақ тілектеріңіз болса, экранда WhatsApp желісінің нөмірі көрсетілген және де тікелей эфирдің байланыс телефоны 28 58 69. Ал біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді жаңа Салтанат ханым айтып жатыр, болашақта ауқымды жоспарлар бар, соның бірі өзіңіз туған жердің төсіне келіп әдемі бір жеке концертіңізді ұсынбақшы деп. Осы жайында кеңірек білгіміз келеді. Әрине, бұл өзімнің жоспарымда бар. Осыдан 5 жыл бұрын мен концертін берген болатын, 2016 жылы Дәулеткер атындағы қазақ оркестрімен драма театрында өзімнің шығармашылық концертін берген болатын, өз елім деген. Енді 5 жыл уақыт өтті, тағы да концерт беру керек. Ол сәт есіңізде бар ма? Жерлестеріңіздің қабылдауы қандай болды сол кезде? Енді қазіргідей карантин болған жоқ ол кезде. Ол кезде, иә. Ол кездегі сәт әрине елге бірінші рет келіп, өзінің концертін беріп тұрғаннан кейін ең бастысы қобалжу болады. Қобалжусыз болмайды, себебі айтады ғой. Қобалжымаған әнші, өнер адамы болсын, ол немес қалай айтса болады. Жауапкершілік. Жауапкершілік, иә, сол сияқты. Ол концерт өте жақсы деңгейде өтті деп ойлаймын. Көрермендер, туған туыстардың қолдауымен, достарымыздың, ұстаздарымыздың қолдауымен керемет өтті. Ал енді алда беретін жаңағы жеке шығармашылық концертіңіз несімен ерекшеленбек, несімен тартпақ? Енді бұл жол ойлап тұрмын, енді Батыс Қазақстан камералық оркестрімен концерт берсем. Негізгі жаңашылдығы осы болмақ. Иә, иә. Жаңа репертуар. Жаңа репертуар, басқа жанрда. Сосын ол концертті аман-есен өткізсек, жаңа айтып өткен Ильканта деген тобымызбен концерт берсек, нұр үстіне нұр болар еді. Және де осы бізді тыңдап отырған телекөрермендер жаңа сауал жолдаған екен, Ильканта тобының құрамы жайында да білгіміз келеді депті. Құрамы жайында да кеңірек айтып өтсеңіз. Құрамы жөнінде айтып өтейік. Бұл топта профессионалды опералық әншілер ән айтады. Кәсіби тұрғыда. Құрманғазы атындағы консерваторияны бітірген, білімді вокалистер, қазіргі таңда Абай атындағы опера және балет театрында қызмет етеді, сол жерде өздерінің өнерлерін көрсетеді.
өзіміздің бірге оқыған консерваторияда бірге оқыған жолдастарымыз Болат Қанағатов, Жігер Сатханов, Димаш Көшкінбаев және мен төртеуміз квартет. Шығармашылық жоспарлар ауқымды шығар. Әрине, мына карантиннен кейін карантинде көптеген жоспарлар құрып қойдық. Соның бірі енді біз 10 шақты жыл болды ғой енді осы топпен ән айтып келе жатқанымызға. Әлі үлкен шығармашылық концерт берген жоқ біз әлі. Сол себепті бұйырса осы республика көлемінде үлкен концерттер береміз деген. Сол бір сіздің топтың жаңағы жеке концертінің тұсаукесері болмақ. Біз сәттілік тілейміз. Рахмет. Ал енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, сіз жалпы педагогика мен музыканы ұштастырған жансыз ғой, әкеңіздің ізін жалғап. Қазіргі таңда музыканы дамытып келесіз, енді оны елді мойындаттыңыз. Ал осы педагогикалық бағытта шәкірт тәрбиесіне көңіл бөлесіз бе? Әзірге педагогикалық бағытта өзімді сынап көрген жоқпын. Оның бір өз уақыты келер деп есептеймін. Әзірге тек әншілік бағытта жүрмін. Ал енді осы сын дегеннен шығады ғой. Жалпы сынды өзіңіз өнер адамы ретінде, өнер адамы шыны керек көңіл күйдің, эмоцияның адамы. Ал сынды қалай қабылдайсыз? Бір сын естіген кезде бір шығармашылық тоқырауға тап болып қалатын сәттер бола ма? Жоқ, әлде сын сізді бұл кәдімгі саналы тұрғыдан қабылдап, керісінше өнерді әрмен қарай дамыта түсесіз. Сынды жақсы қабылдаймын. Керегін алып, керек емесін сырып қоямын. Жалпы сабырлы адамсыз. Иә, сабырлы. Көп эмоцияға берілмейсіз. Жоқ, берілмеймін. Бұл керемет қой. Ал енді жалпы осы өнерде шын керек көп өнер адамдары бір көңілі қалған сәттері болып жатады. Немесе жаңағыдай бір өнер жолында бір тоқырау кезеңге тап болған уақыттар болады. Осындай сәттер сіздің басыңыздан өтпеді ме? Өзім иман жолындамын деп айтқан екенсіз, иә? Жалпы. Ондай сәттер өз басымнан өткен жоқ әлі. Өтеді деп есептемеймін. Құдай басқа бермес оны. Керемет. Ал енді шабытты сәттер жиі бола ма? Не береді сізге шабыт? Өмірде шабыт сыйлайтын не сіз үшін? Өнерде шабыт сыйлайтын. Бұл әрине өз ата-анам, өз отбасым біріншіден шабыт сыйлайтын. Және де көрермендеріңіз. Көрермен әрине. Сіздің әндеріңізді, сіздің өнеріңізді. Шабыт сыйлайтын көрермендер. Асыға күтетін. Иә. Керемет. Ал енді олай болса, осы опера әніне қалай ойлайсыз енді? Бұл сіздің кәсіби маман ретіндегі пікіріңізді білгім келіп отыр. Бала жастан бастап тәрбиелеу керек пе ұрпақты осы операны тыңдауға, түйсініп тыңдауға, сүйсініп тыңдауға? Жоқ, әлде оның өзінің бір белгілі жасы бар ма, адамның санасының деңгейі жетілетін? Оны сіз айтып өтсеңіз, театрға түсіз. Жалпы енді мен өнерге тәрбиелеудің ешқандай жас ерекшелігі жоқ деп ойлаймын. Баланы сәби кезінен бесік тербегенде әлі де айтамыз ғой. Ең бірінші әрине дәстүрінен әуезовше айтқанда ұлттың түп негізінен бастау керек тәрбиені. Ең бірінші ұлттық дүниелер, кейін есейе келе жайлап өсе бастаған кезде балаға үлкен әлемдік классиканы да қосып отыру керек деп ойлаймын. Баланы жалпы жан жақты етіп тәрбиелеу керек шығар деп ойлаймын. Себебі бүгінгі таң үлкен өсіп келе жатқан жастан үлкен бәсекеге қабілеттілікті талап етеді. Сондықтан қазір енді өзімнің балам жоқ, бірақ дегенмен мен ойлаймын, жан жақты адамның жан жақты болған дұрыс, әмбебап болып өскен дұрыс. Сонда ол өмір сүруге икемі де жақсы болады. Керемет. Ал енді қазіргі таңда енді адам болғасын, мың түрлі адам болса, мың түрлі пікір болады шыны керек. Айтып жатады ғой, мына сахнада, киелі өнерде 1% талант деп жатады, 99% еңбек деп жатады. Осы қаншалықты дұрыс? Жалпы өнер адамында қанша пайыз талант, қанша пайыз еңбек болу керек? Негізі ол сөзді көп айтады. Мен білетін
таланттар бар. Мысалы шындап, мен аттарын атап түрлерін түстеме қойын. Дегенмен 1% талант, 99% еңбектен өскен бүгінгі таңда елдің алдында жүрген азаматтарды білем. Олайынан да адамға өзінің атын қалыптастыруға болады. Бірақ талант ол айтады, жарқырап ай аспанда жалғыз тұрса, талант көзге бірден түседі. Ол бірақ кейбірде Құдай берген талант болып, Алла Тағаланың берген сыйы болып тұрып, адам өзіне жалқаулығы болса қасында, ол талант жарқырай алмай қалатын сәттер болады. Сондықтан бұл екі үшті мәселе, сіз айтып отырған дүние. Сондықтан талант та керек, еңбек те керек шығар. Керемет. Жалпы енді шыны керек, талапты жандар көбіне еңбекқор келеді, талантты жандар кішкене еркелеу болып жатады ғой. Болатынды. Керемет. Енді бізді тыңдап отырған телекөрермендерімізден келіп сауалдар түскен екен, соған кезек бергім келіп отыр. Сәлеметсіздер ме, күншуақ уақ бағдарламасы, сіздерге табыс тілеймін. Қонақтарға қояр сұрағым бар еді. Жалпы опера саласынан бөлек, эстрада бағытында болмаса, дәстүрлі бағытта ән айтасыз ба, Фархат мырза деп сізге жолдаған екен сауалын телекөрермен. Жауап берейін, я? Әрине. Я әрине, операдан бөлек мен өзім үйде отырып, мысалы, домбырамен бала кезден бастап, домбыра тартып, домбырамен ән айтып өскен болатынбыз. Сол себепті домбырамен ән айтамыз үйде, халық әндерін, былай достарымызбен бөлек отырып, мысалы, караокеде де эстрада әндерін де айтамыз. Керемет. Ал енді тағы бір сауалды оқи кетейін. Фархат мырза бағдарлама барысында өзінің отбасы жайында айтпады ғой дейді. Енді осы сәтті пайдаланып, жан-жарыңыз, өзіңіздің ұрпақтарыңыз жайында да телекөрермендер білгісі келеді екен. Айтып өтсеңіз. Өнерге жақын ба жарыңыз? Жарым өнерге жақын. Негізі мамандығы музыка, қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі, ұстаз. Қазіргі таңда мектепте сабақ береді. Ұстаздардың барлығы шығармашылық адамдар ғой? Иә, шығармашылық адамдар. Өнерімді бағалайды, құрметтейді. Ең бастысы сол. Иә. Ал сіздің ұрпағыңыздың ішінде жолыңызды қуам, әке, болашақта сенің ізіңмен өнерде өзіндік бір қолтаңбамды қалдырғым келеді дейтін бар ма балаларыңыз? Құдайға шүкір, қазіргі таңда үш балам бар. Үлкені ол. Оның бір байқағаны, ұлымның несі музыкалық даны деп жатамыз ғой. Директор. Слухы бәрі бар, бірақ өз әзірге шығарғысы келмейтін сияқты. Қазір таңда тек спорт, футбол топ қуып жүр қазір. Керемет. Бірақ кейін ашылады деп ойлаймын. Керемет. Бізде соған тілекшіміз. Және де енді бүгінгі өтетін классикалық концерттің өз деңгейінде сағынған көрерменнің бір класына бөленсін, керемет деңгейде өтсін деген тілегімізді білдіреміз. Сіздер де бізді тыңдап отырған телекөрермендерге тілектеріңізді жолдасаңыздар. Ақжайық өңірінің, киелі Ақжайық өңірінің жұртшылығына, өнер сүйер қауымына тілейтін тілегіміз. Енді карантин тезірек бітіп, өнер адамдармен көрермендер тезірек қауышса екен ғой енді басты тілек. Карантин бұйырса бітіп те қалған сияқты ғой енді. Тілегіміз тек еліміз аман болсын, осындай концерттер, жиі іс-шаралар көп болсын. Салтанатхан? Енді құрметті жерлестер, осы құрметті қазақстандықтар, қазақ еліне ең келіп жеткен осы тәуелсіздік жылы 30 жылдығымыз құтты болсын дегім келеді. Тәуелсіздікпен қатар келген біздің камералық оркестріміздің концертіне қош келесіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегім келеді. Бұйыртса, қазақ елінің маңдайына біткен жұлдыздары көп шықсын. Жалпы Қазақстанның атын әлемге танытатын өнер адамдары көп болсын дегім келеді. Себебі қай кезеңде де өнер, жалпы қай кезде де болмасын, өнер ол бірінші орында биік тұрған. Сондықтан да еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, осындай үлкен бейбітшілік аспанында ұзақ өмір сүрсін дегім келеді. Халқымыз ең бастысы бақытты болсын. Керемет. Ал Фархат мырза, сізде туған жерге жеке концертіңіз бен шығармашылығыңыз бен жалпы жиі-жиі келіп тұрыңыз дегіміз келеді. Алтын уақытыңызды бөліп, бүгін бізге сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз.
Қымбатты көрермен, мәдениет мәңгілік өнер өміршең ағайын әрі нағыз таланттың шынайы бағасын беретін мына сізбен біз екенімізді естен шығармайық. Туған жерден түлеп ұшып, әлемді мойындатар өнерлі жастарымыз. Көп болсын деген тілекпен біз бүгінгі тікелей эфирді түйіндейміз. Апта бойына жоспарлаған істеріңіз сәтті жүзеге асын. Барлық бастамаларыңыздың басында береке болсын. Эфирде көріскенше.